қайырлы күн әріптестер орталық коммуникациялар қызметінің ақпараттық алаңынан тікелей көрсетілімді бастаймыз еліміздің бас прокуратурасы мен ішкі істер министрлігі ресми мәлімдеме жасайды спикерлермен таныс болыңыздар бас прокуратураның бірінші қызмет бастығының орын басары елдос қилымжанов және ішкі істер тергеу департаментінің бастығы санжар әділов елдос Мұрза, сөз үі өзіңізде құрметті бас прокуратура Қантар оқиғасында орын алған қылмыстардың тергеу барысы туралы хабарлайды жедел тергеу топтарының өндірісінде үш мың сотқа дейінгі тергеп тексеру істері бар терроризм актілері мен жаппай тәртіпсіздіктер туралы істеден басқа тонау ұрлық қаруды ұрлау құқық қо, қорғау органдарының қызметкерлеріне қатысты күш қолдану фактілері тергелуде а, аталған санаттан 162 алпыс екі айыпталушыға қатысты 101 бір қылмыстық іс сотқа жолданды 62 адам түрлі жазаларға сотталды алматы қаласы алмалы ауданының сотының үкімімен онтай және жеңісхан алпамыс аңшылық дүкенінің қаруларды ұрлағаны үшін кінәлі деп танылды сот аталған адамдарға 5 жыл мерзімге бас бостандығынан айыру жазасын тағайындады қаңтар оқиғаларында кезінде төрт мыңнан астам адам түрлі дәрежедегі жарақат алды олардың ішінде 2.402-сі полиция қызметкерлері 990-ы қоғамдық тәртіпті қамтамасыз етуге тартылған әскери қызметшілер құқық қорғау органдары қылмысқа қатысуларды анықтау және жауапкершілікке тарту бойынша барлық қажетті шараларды қабылдауға ақтөбе қаласында ұялы телефон бейне жазбасының арқасында азамат и ағымдағы жылдың бесінші қантарында ваз 21014 автокөлігін басқарып облыс әкімдігінің алдында полициялердің қорғау үшін үлкен жылдамдықпен соққаны анықталды нәтижесінде төрт полиция қызметкері дене жарақаттармен ауруханаға жатқызылды полиция қызметкерлерінің өміріне қол сұғушылық әрекет үшін азамат и соттың санкциясымен қамауға алынды сонымен қатар азамат т және и дубинкілерді пайдалану арқылы алматы қал... қаласы әкімдігінің алдында полиция қызметкерлерін қатты соққыға жықты көрсетілген тұлғалар қамауда отыр сондай ақ бас прокуратура қантар айындағы оқиғалар кезіндегі жағдайға қатысты бақ мен әлеуметтік желердегі жарияланған мониторинг жүргізілуде азаматтар оқиға мән жайын дұрыс түсінбей оны жариялау жағдайлар кездесуде ютуб арнасының бірінде азаматша т жұбайын қылмыстық жауапқа тарту туралы видеосы жарияланды атап айтқанда ол полиция қызметкерлерінің әрекетін заңдылығы мәселесін көтеруде өйткені жұбайы өз еркімен қаруды тапсырған бұл факті бойынша сотқа дейінгі тергеудің кейбір мәліметтерін хабарлаймын осы әйелдің жұбайы ағымдағы жылдың алтыншы қаңтарда адамдар тобында ауыр қылмыс жасады деп күдіктеніп жамбыл облысы полиция департаментінің ғимаратына кіріп одан үш калашников автоматтарын және тампашаны ұрлап кеткен оның әрекеттері қылмыстық кодекстің 291-ші бабы бойынша қаруды ұрлау ретінде сараланады қылмыстың көрсетілген санатты бойынша қылмыстық жауаптылық босату көзілмеген. естеріңізге сала кетейік тұлғалар атыс қаруын оқ жарылғы жарылғы жаттарды сақтағаны үшін ғана егер олар ерікті түрде тапсырылса және әрекеттерінде басқа қылмыс құрам болмаса қылмыстық жауапкершіліктен босатылады бас прокуратура тұрақты негізінде қамауда отырған адамдарды ұстау жағдайларына тексеру жүргізеді қазіргі уақытта тергеу изоляторында 751 адам ұсталуда күдіктілер ұсталатын үй жайларды күн сайын прокурорлар ғана емес құқық қорғау ұйымдары да тексереді адам құқықтары жөніндегі уәкіл және үйлестіру кеңесінің мүшелерімен және ұлттық алдын алу тетігінің қатысушыларымен бірлесіп барлық өңірлерде тергеу изоляторында уақытша ұстау изоляторында және арнайы қабылдау орындарында 118 он кездесуді жүзеге асырды ұстау жағдайларына соның ішінде санитарлық нормаларға тамақтануға дәрі дәрмектермен жабдықтауға және басқаларға ерекше назар аударылды бұдан басқа прокуратура органдары бұрын таңдалған бұлтарпау шара қайта қарау бойынша жұмыс жүргізуде жеке басын денсаулық жағдайын және тергеуге көрсетілген көмекті ескере отырып 199 күдіктеге күдіктіге қамауда ұстау болтарпау шарасы ешқайда кетпеу тұрал қол қолхатқа кепілге үйқаммаққа алуға және жеке кепілгерлікке ауыстырылды құрметті азаматтар қантар оқиғаларының себептері мен жаңа мәнжайларды жайларды қарай олар де кезінде жар жұртшылықтан назарға жеткізілетін болады сонымен қатар тек ресми деректерге сенуді және жалған мәліметтерді таратпауды шақырамыз назарларыңызға рахмет уважаемые граждане генеральная прокуратура информирует о ходе расследования преступлений совершенных в период январских событий В производстве следственно-оперативных групп находится 3666 досудебных расследований. Помимо дел об актах терроризма и массовых беспорядках, расследуются факты грабежей, краж, хищения оружия, применения насилия в отношении сотрудников правоохранительных органов. Из указанной категории в суд направлено 101 уголовное дело в отношении 162 обвиняемых. 62 лица осуждены к различным видам наказаний. Приговором Алмалинского района суда города Алматы Онтай и Женисхан признаны виновными за хищение оружия из охотничьего магазина Алпамаз. Судом указанным лицам назначено наказание в виде лишения свободы сроком на 5 лет. Во время январских событий ранения различной степени получили более 4000 тысяч человек. Среди них 2402 полицейских и 990 военнослужащих, задействованных для обеспечения общественного порядка. Правоохранительными органами принимаются все необходимые меры по выявлению и привлечению к ответственности участников преступлений. В городе Ахтубе, благодаря видеозаписи с мобильного телефона, установлен гражданин И, который 5 января, управляя автомобилем ВАЗ-21014, перед Акиматом области, на большой скорости протаранил оцепление полицейских. В результате, 4 сотрудника полиции с переломью госпитализированы в больницу. За посягательство на жизнь сотрудников полиции гражданин и санкции суда взят под стражу. Кроме того, установлены ТИИ, которые с использованием резиновых дубинок подвергли жестокому избиению сотрудников полиции перед акиматом города Алматы. Указанные лица содержатся под стражей. Также Генеральной прокуратурой проводится мониторинг публикаций СМИ и соцсетях относительно ситуации вокруг январских событий. Встречается случай, когда граждане неверно интерпретируют обстоятельства произошедшего. На одном из YouTube каналов опубликовано видео гражданки Торжан относительно привлечения к уголовной ответственности супруга. В частности, она поднимает вопрос о правомерности действий сотрудников полиции, так как супруг добровольно сдал оружие. По этому факту сообщу некоторые сведения досудебного расследования. Супруг данной женщины подозревается в том, что 6 января в группе лиц совершил тяжкое преступление, проник в здание департамента полиции Жамбылской области, откуда похитил три автомата Калашникова и пистолет. Его действие квалифицируется как хищение оружия по статье 291 Уголовного кодекса. По указанному составу преступления не предусмотрено освобождение от уголовной ответственности. Напоминаем, что лица освобождаются от ответственности только за хранение огнестрельного оружия, боеприпасов и взрывчатых веществ при условии добровольной сдачи и отсутствии иного состава преступления. Генеральной прокуратурой на постоянной основе проводится проверка условий содержания лиц, находящихся под стражей. В настоящее время в следственных изоляторах содержится 751 лицо. Помещения ежедневно проверяются не только прокурорами, но и правозащитными организациями. Уполномоченным по правам человека совместно с членами коррекционного совета и участниками Национального превентивного механизма во всех регионах осуществлено 118 посещений следственных изоляторов, ИВС и спецприемников. Особое внимание обращали на условия содержания, включая санитарные нормы, питание, оснащенность медикаментами и другое. Кроме того, органами прокуратуры ведется работа по пересмотру ранее избранных мер пресечения. С учетом личности, состояния здоровья и оказанного содействия следствию, 199 подозреваемым содержание под стражей заменены на подписку о невыезде, залог, домашний арест и личное поручительство. Уважаемые граждане, по мере установления деталей и новых обстоятельств январских событий, они будут своевременно доведены до сведения общественности. Также просим доверять официальным источникам и призываем не распространять недостоверные сведения. Благодарю за внимание. Рахмет Санжар Аскенулов, Кизик Узенгзде. Рахмет Курмет Туатан Дастар. Шкестер министр Лига Журчулка Кантару Кагаларн Тиргиудн Алдналла Нети Жилеру Турала Хабарлауда Жалгаструда. Бельгали Болгандай Жапай Тартус Дир Турала Калмастык Арнай Прокурор Ларадн Из Жургузунде өз кезегінде ішкі істер органдары ұрлықтарды тонауларды қаруды ұрлау мен тәртіпсіздік барысында жасалған басқа да қылмыстарды тергеумен айналысады бүгінгі таңда ішкі істер органдары тергеушілерінің өндірісінде екі мың қылмыстық іс бар олар бойынша соттың санкциясымен жүз тоқсан адам күзетпен ұсталуда олардың көпшілігі атап айтсақ жүз елу екі адам жаппай тәртіпсіздік барысында ұрлық жасағаны 22-сі адам қаруды заңсыз сақтағаны және 24-ті қаруды ұрлағаны үшін қамаққа алынды жеке басы мен қылмыстың ауырлығын ескере отырып күдіктілерге бұл тартпау шарасы үй қамаққа ешқайда кетпеу және дұрыс мінез қолық туралы қолқат беруге өзгертіліп адамдар күзетпен ұстаудан босатылуда 199 адам босатылды күзетпен ұсталатын күдіктілерге тергеу изоляторларында сондай қажет болған кезде медициналық мекемелер жағдайында білікті медициналық жәрдем көрсетіледі қазіргі уақытта ішкі істер органдарының істері бойынша қамаққа алынғандар арасында саулыққа шағымданатын адамдар жоқ оларға адвокаттардың туыстардың және құқық қорғаушылардың келуіне кедергісіз рұқсат қамтамасыз етеді ішкі істер органдары қантар оқиғалары бойынша 174 күдіктіге қатысты қылмыстық істерді айыптау актімен аяқтады ішкі істер органдарының қызметкерлері жаппай тәртіпсіздіктер барысында ұрлықтарды тонауларды жасаған адамдарды анықтау бойынша белсенді жұмысты жалғастырды. тек өткен апта ішінде мүлікті және қаруды ұрлау фактілері бойынша жеті күдікті ұсталып соттың санкциясынан қамаққа алынды мысалы алматы қаласында болған жаппай тәртіпсіздіктер барысында бес адамнан құрылған топ полиция қызметкерлерінің арнайы құралдарын және қаланың төрт дүкенінен әртүрлі тауарларды жымқырған жедел іс шараларын өткізу барысында полиция қызметкерлері күдіктілердің біреуі тұратын мекенжай бойынша полициялердің қалқандары екі самокат екі теледидар үш ноутбук компьютер техникасы мен жаңа брендті киім кешек алынды одан басқа күдіктілердің сатуға дайындалып қойылған пиролидин есірткі затты салынған 76 орам табылып алынды осы эпизодтың барлық қатшылары анықталды және соттың санкциясының санкциясынан күзетпен ұстауға алынды тағы бір мысал 6-шы қантарда алматы қаласында түркістан облысының екі тумасы банкоматты бұзу алып 1 миллион теңгеден артық ақшалай қаражат ұрлаған Бене жазбалар мен тергеу әрекеттері күдіктілердің кінәсін дәлелдейді ағымдағы жылдың жылғы сегізінші қаңтарда түркістан облысында бұрын ұрлық және тонау үшін сотталған екі жергілікті тұрғын ұсталды олар ағымдағы жылғы бесінші қаңтарда алматы қаласында жапай тәртіпсіздік барысында технодом сауда үйінен бес кенон фотоаппаратын эйсер ноутбугын үш айфон он екі және самсунг ұялы телефонын ер адамдарға арналған заттарды және алматы қаласында төле көшесіндегі зергерлік бұйым дүкенінен он бір зергерлік әшекей атауын ашық түрде ұрлаған күдіктілер күзетпен ұстауға алынды полиция органдары жұмысының ең алдымен зардап шеккен азаматтарға бизнес өкілдеріне жә... жәрдемдесуге және келтірілген залардың орнын толтыру бойынша шаралар қабылдауға бағытталғанын атап өткім келеді азаматтар мен кәсіпкерлік субъектілерінің ұрланған мүлкін анықтау және алу бойынша жұмыс та жалғасуда жаппай тәртіпсіздіктер барысында 1502 бизнес объектісі шабуылдарға ұшырады оның ішінде 1360 сауда объектісі мен дүкен отыз алты банк офисі мен көшедегі банкомат отыз бір қоғамдық тамақтану орны жиырма алты ломбард жиырма бір жанармай станциялары алты базар төрт валюта айырбастау пункті үш дәріхана бір автосалон мен кәсіпкерліктің басқа да объектілері мемлекеттің полицейлері сомасы екі жүз сексен сексен екі жүз сексен сегіз миллион теңгеден артық ұрланған мүлікті анықтап алды залалдың орнын толтыруды қамтамасыз ету жалғастырылады және жұмыстың ана құрылым басым бағытты болып қалуда барлығы қылмыстық істер бойынша бір жарым мыңнан артық жеке және занды толға жабірленші ретінде танылды он екі мыңнан астам азаматтан куә мен ретінде жауап алынды екі мың екі жүз сот сараптамасы тағайындалды бұрын ұрланған қаруды іздеу және алу бойынша мақсаты жедел іздестіру іс шаралары жалғастырылуда қазіргі уақытта алынған қарудың жалпы саны мың алпыс бірлікті құрайды оның ішінде жүз жиырма үш автомат екі жүз отыз бір тапанша екі тегіз ұңғылы мылтық 84 бірлік кесілген қару жүз алпыс сегіз граната тоғыз гранатомет пен екі пулемет одан басқа жиырма бір оқ дәрі табылып алынды түсіндіру жұмысынан кейін азаматтардың қарудың жүзден артық бірлігін өз еркімен тапсырған атап өтеміз осыған байланысты заматтарды күдікті адамдар атсыз және су қаруды заңсыз сақтау мен сату туралы белгілі ақпаратты полиция хабарлауды тағы да сұраймыз қылмыстық элементтер зансыз айналымға түскен қаруды кез келген уақытта бейбіт азаматтарға қарсы қолдана алады құрметті отандастар біз қантар оқиғаларын тергеудің нәтижелерін жұртшылықтың мәліметіне жеткізуді жалғастыратын боламыз осы орайды пайдалана отырып әр әрқайсысыызды әсіресе зардап шеккен және қантар оқиғаларына қатысты қандай да бір мәліметтері бар азаматтарды тыңдауға дайын екенімізді білдіреміз бұл ретте көрнеу жалған ақпаратты таратпауды және тексерілген ақпарат көздеріне ғана сенуді сұраймыз назарларыңыз үшін рахмет Уважаемые соотечественники, Министерство внутренних дел продолжает доводить до сведения общественности предварительные результаты расследований варских событий. Как известно, уголовные дела массовых беспорядков находятся в производстве специальных прокуроров. В свою очередь, органы внутренних дел расследуют кражи, грабежи, хищение оружия и другие преступления, совершенные на фоне беспорядков. На сегодня в производстве следователей органов внутренних дел находится 2997 по которым по уголовным делам санкции судов по данным категории дел под стражей содержится 194 лица. Большинство из них, 152, арестовано за совершение краж, 22 за незаконное хранение и 24 за их хищение. На сегодня с учетом тяжести совершенного деяния и характеристики личности продолжается освобождение из-под стражи подозреваемых с изменением меры пресечения на домашний арест, залог, и подписку о невыезде. Количество освобожденных лиц составило 199. Подозреваемым содержащимся под стражей оказывается квалифицированная медицинская помощь в следственных изоляторах при необходимости в условиях гражданских медицинских учреждений. На сегодня среди арестованных лиц по делам, по делам находящихся в производстве органов внутренних дел, лиц, предъявляющих жалобы на здоровье, не имеется. К ним обеспечим беспрепятственный доступ адвокатов, родственников и правозащитников. Следователями органов внутренних дел по январским событиям с обвинительным актом завершены уголовные дела в отношении 174 подозреваемых. Сотрудниками органов внутренних дел продолжается активная работа по установлению лиц, совершавших кражи, грабежи в период массовых беспорядков. Только за прошедшую неделю по фактам хищения имущества и оружия задержаны и санкции суда арестованы семь подозреваемых. К примеру, во время массовых беспорядков города Алматы Группа лиц из пяти человек совершили хищение спецсредств сотрудников полиции и различных товаров из четырех магазинов города. В ходе проведения оперативных мероприятий по месту жильца одного из подозреваемых изъяты два электросамоката, два телевизора, три ноутбука, компьютерная техника, а также новая брендовая одежда. Кроме того, у подозреваемых обнаружены изъяты, приготовленные для сбыта 76 расфасованных свертков с наркотическим средством пиролидин. Все участники данного эпизода установлены и санкции суда взяты под стражу. Другой пример. 6 января в городе Алматы – Двое уроженцев Туркестанской области, взломав на улице банкомат, совершили хищение наличных денежных средств в сумме более 1 миллиона тенге. Вина подозреваемых, кроме признательных показаний, полностью доказана и видеозаписями. 8 января текущего года в Туркестанской области задержаны ранее судимые за кражу и грабеж двое местных жителей, которые в ходе массовых беспорядков города Алматы 5 января совершили открытое хищение и грабеж. Пяти фотоаппаратов Canon, ноутбука Acer, три мобильных телефона iPhone 12 и Samsung, мужских вещей из торгового дома Технодом и 11 наименований ювелирных украшений из ювелирного магазина зергерлек Буем» по улице Толеби в городе Алматы. Подозреваемые также взяты под стражу. Хочу особо отметить, что органы внутренних дел Первую, их работа в первую очередь направлена на оказание помощи пострадавшим гражданам, представителям бизнеса и направлена на принятие мер по возмещению им ущерба. Продолжается также работа по обнаружению и изъятию похищенного имущества граждан и субъектов предпринимательства. Всего в ходе массовых беспорядков нападениям подверглись 1502 объекта бизнеса, среди них 1360 торговых объектов и магазинов, 36 офисов банков и уличных банкоматов, 31 объект общепита, 26 ломбардов, 21 автозаправочная станция, 12 оружейных магазинов, 12 офисов различных бизнес-компаний, 6 рынков, 4 обменных пункта, 3 аптеки и 1 автосалон, а также другие субъекты предпринимательства. Полицейскими страны обнаружено и изъято похищенное имущество на сумму свыше 288 миллионов тенге обеспечение возмещения ущерба будет продолжено и остается наиболее приоритетным направлением в работе полиции. Всего по уголовным делам признаны потерпевшим более полторы тысячи физических и юридических лиц. Допрошено в качестве деятелей потерпевших свыше 12 тысяч граждан. Назначено 2200 судебных экспертиз. Продолжаются также целенаправленно-оперативно-ростные мероприятия по поиску и изъятию ранее похищенного оружия. На сегодня общее количество изъятого оружия составило 1069 единиц. В их числе 123 автомата, 231 пистолет, 263 гладкоствольных ружей, 84 нарезного оружия, 168 гранат, 9 гранатометов и 2 пулемета. Кроме того, обнаружено и изъято 21 759 боеприпасов. Отметим, что после разъяснительной работы гражданами добровольно сдано более 100 единиц оружия. В этой связи еще раз просим граждан сообщать полицию любую известную информацию о подозрительных лицах, незаконном хранении и продаже огнестрельного и холодного оружия. Оружие, находящееся в незаконном обороте, в любое время может быть использовано преступными элементами против мирных граждан. Уважаемые соотечественники, мы и дальше продолжим информировать общественность о результатах расследования январских событий. Пользуясь случаем, хочу еще раз заверить своей открытости. Мы готовы выслушать каждого, особенно пострадавших граждан и тех, кто располагает какими-либо сведениями относительно январских событий. При этом еще раз просим граждан воздержаться от распространения недостоверной информации и доверять только проверенным источникам. Благодарю за внимание. Спасибо за предоставленную информацию.